Қала әкімі Мұрат Жүребеков те маңызды шарада өз таңдауын жасады. Шаһар басшысының учаскесі өзі алғаш рет мектеп табалдырығын аттап, 8-ші сыныпқа дейін оқыған білім ордасы болды. Ахмет Байтұрсынов атындағы лингвистикалық мектеп гимназия ғимаратында 57-ші сайлау учаскесі орналасқан. Онда барлығы 1750 сайлаушы тіркелген. Ортақ ережеге сәйкес мұнда таңғы сағат 7-ден бастап дауыс беру басталды. Жабдықталуы талапқа сай. Ел болашағы үшін маңызды шарадан қалыс қалмайын деген белсенді ақтөбеліктер ертемен келіп өз таңдауын жасады. Жергілікті уақыт таңғы сағат 9 кезінде қала әкімі Мұрат Жүребеков келіп дауыс берді. Осы сайлаудың ерекшелігі біздің мына аралас сайлау жүйенің қолдануы, яғни депутатқа кандидаттар партияның тізімімен және жергілікті бір мандаттық округпен өтеді. Қазіргі таңда бізде 169 сайлау учаскесі жұмыс істеп жатыр қаламыз ішінде. Ал Құдайберген Жұбанов атындағы өңірлік университеттегі 55-ші сайлау учаскесіне барлығы 2094 дауыс беруші келеді деп күтілуде. Қатарында саяси шараға алғаш рет қатысып, өз таңдауын жасайтын жастарымыз да бар. Бұл облыс бойынша 18-ге толған 4000-дай жас бірінші рет дауыс беру процесіне қатыспақшы. Олардың бірі Меруерт Сагидулеева. Жалпы мен жақында ғана 18-ге толып, ең алғаш өзімнің сайлауға қатысып, ең алғаш дауысын беріп жатырмын. Жалпы сайлауға қатысу бұл менің азаматтық борышым деп есептеймін. Өз таңдауымды жасап, осы қалған адамға дауыс беру, осы елеулі бір үлкен маңызды шара деп есептеймін. Күннің демалыс екеніне қарамастан, ақтөбеліктер Қазақстан Республикасы парламент мәжілісі және барлық деңгейдегі мәслихат депутаттарын таңдауға белсенділік танытып жатыр. 526 учаскеге қарасты сайлаушылар да ерекше ықыласпен қатысуда. Мұнда алғаш болып дауыс бергендердің бірі өңірге белгілі дәрігер травматолог Бақыт Сұлтангереев. Тәжірибелі маманның отбасы абыройлы қызмет атқарып келе жатқан дәрігерлер династиясы. Біздер төрт буында дәрігерлеріміз. Төрт буында. Менің әкем дәрігер, мен дәрігер, әйел, балалардың бәрі дәрігер, келіндер бәрі дәрігер, екі немерем де дәрігер оқып жатыр университетте. Біреу Астанада, біреу Түркияда. Азамат ретінде, осы республиканың мүшесі ретінде, қоғамның мүшесі ретінде. Менің борышым, сақсы, мен балдарға мына сайлау болардың алдында айта беремін. Давай жиналыңдар, бүгін мен сағат 10-да келіңдер. Дәл осындай процесс қазір өңірдегі 525 сайлау учаскесінде жүріп жатыр. Ал облыстағы дауыс беру барысын халықаралық байқаушылар, сондай-ақ кандидаттардың 3000-ға жуық сенім білдірген адамдары, қоғамдық қорлар мен үкіметтік емес ұйымдардың өкілдері бақылап отыр. Айтпақшы, бүгін қоғамдық көлік ақысыз қызмет етіп жүр, сондықтан мүмкіндікті қалт жібермеңіздер. Райгүл Еншібай, Армандос Махамбетов, Ақтөбе телеарнасы.